Бізге 20 жыл. 285 баланың алғашқы қадамдарын жасап, тұсауы кесілді. 290 бала алғашқы сөздерін айтып, тілашар рәсімі өткізілді. 15 мың ерекше бала оңалтудан өтті. Шетелдік профессорлардың қатысуымен Қазақстан аумағында 1500-ге жуық күрделі ота жасалды. 7000 бала шетелдік мамандардан жоғары деңгейде кеңес алды. 1700 жергілікті маман «Мүмкіндік» жобасы бойынша білім алмасты. Жыл сайын 10 мың бала «Жұлдызай» фестиваль сахнасында өнер көрсетеді. Жыл сайын 5 мың болашақ паралимпиада спортшылары өз белестерін бағындырады. 20 жыл бойы «Нұрлы жүрек» балалар үйінің ерекше балаларын туған күндерімен құттықтап келеміз. Бұл үлкен, ауқымды, бірлескен игі іс. 20 жыл бізбен бірге болғандарыңызға рахмет. Балаларымыздың қолынан келді, біздің де қолымыздан келеді. BI «Жұлдызай» корпоративтік қайырымдылық қоры.